Қайырлы күн баршаңызға, сіздер мен Ардан Айтин каналы, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай басқа тағатын косынка тоқып үйренетін боламыз. Менің видеоларымды аса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастаймыз. Міне осындай мотивтардан тұратын косынка тоқып үйренетін боламыз. Біз ол үшін бізге жіп, менде ярнат джинс жібі. Міне осындай түстен фиолетовый. Ақ, ортасына сары. Сарыдан менде ярнат джинс емес, басқа түсті, басқа фирманың жібі, но атын білмеймін, осылайынан жатқан үйде бар болғаннан кейін қолдана бердім. Өйткені сары бізде кішкене аз ғана қолданылады. Сол себептен де үйіңізде жібіңіз болса, осы неге келетін талшиналары бірдей кішкене жақынырақ сондай жіптер болса, қолдана беруге болады. Основной түс менде фиолетовый. Осылай, одан кейін крючок номер 2 қайшы керек болады. Бізде ярнат джинс упаковкада осылай болып қағазмен беріледі. 50 граммда 160 метр, 55% хлопок, 45% полиакрил. Осындай бізге бір косынкаға барлығын осы күйінде тоқылған күйінде өлшегенде 40 грамм жіп кеткен болатын. Мынау 40 грамм ғана. Ал ендеше бастаймыз. Сонда получается бір моток жіп полностью кетеді ғой. Енді бізде бұл жерде барлығын бір түспен тоқымаймыз. Әр түстен, үш түстен болғаннан кейін үшеуінен по чуть-чуть кетеді. Мынада 50 грамм. Основной түстен почти жартысы кетеді мынаның. Ал ендеше бастайық. Бізде ең бірінші осындай мотивтер тоқып алуымыз керек. Міне толық мотив. Бұдан бізге 10 штук керек. Бұдан кейін осындай жартылай мотивтер керек болады. Бұдан бізде 5 штук керек. Мен 4-теуін тоқып дайындап қойдым. Қазір 5-тісін тоқып көрсетем. Ана толығынан 10 штук. 9-ын тоқып қойдым. 10-тісін сіздерге тоқып көрсететін боламын. Бұдан кейін қалай барлығын біріктіру керек. Барлығын видеода көрсететін боламыз. Ең бірінші сары түсті жіптен бастаймыз. Өзіңізге ыңғайлы тәсілмен бір осылай воздушный петля алып аламыз. Мына жағы осылайынан тартқан кезде кеңею керек. Мына қысқа жіп жақты тартқан кезде ұзарып, мынау тартылу керек осылайынан. Өзіңізге ыңғайлы тәсілмен осылай тоқып аласыздар бір воздушный петля. Одан кейін осының ішіне аяқтан жіпті тартып алып, біреу 8 столбик безнакида тоқимыз. Біреу, ал бізде екіншісі 3 4 5 6 7 8. Міне мынау қысқа жіп, бізде қысқа жіпті тартқан кезде міне мынау круг жабылу керек. Міне одан кейін бірінші столбик безнакидағы соединительный жасаймыз. Одан кейін бір воздушный көтеріп жібімізді қиып тастаймыз. Бірінші сарымыз тоқып алдық. Одан кейін бізде ақ жіппен тоқылады. Кез келген жерінен бастай бересіздер. Мына жерінен 3 воздушный петля көтеріп аламын. 1 2 3. Крючокқа накид іліп, тура осы воздушный петля шыққан жерге столбик с накидом. Крючокта 3 петля, 1-еу и 2-еу. Қайтадан крючокқа накид ілемін, тура осы жерге 3-сін тоқимын. 1-еу, 2-еу. Бізде мына 3 воздушный петля бір столбик с накидымен саналады. Одан кейін бір воздушный арасына қайтадан крючокқа накид ілеміз. Келесі петляға мына жіптер арасына осылай тоқылып кетеді. Әр петляға 3-еуден столбик с накидым тоқимыз. Арасына бір воздушный. Қайтадан крючокқа накид ілеміз. Келесі петляға столбик с накидым.
1 петляға 3 столбик накидым. Арасына 1 воздушный. Не. Осындайдан бізде 8 болу керек. 1, 2, 3, енді қалған 5-еуін тоқып шығамыз. Міне, 8-іншісін тоқып болдым. 1 петляға 3 воздушный, 3 столбик накидым. Одан кейін 1 воздушный. Одан кейін 1-ші 3 воздушный көтерді, қосуының 3-іншісіне соединительный жасаймыз осылай. Қатарды аяқтап, одан кейін 1 воздушный жібімізді қиып тастаймыз. Бұл бізде 2-ші қатар аяқталды. Одан кейін 3-ші қатарда бізде фиолетовыйдан тоқимыз. Бұл жерде де кез келген жерден бастай береміз. Міне мына 3 столбиктің арасына 1 воздушный тоқыдық қой. Тура сол жерден жібімізді өткізіп аламыз. 3 воздушный петля көтереміз. 3-ші. Осы жерге тағы да 2 столбик накидым тоқимыз. Міне крючокқа накид етілдім. Одан кейін тураны воздушный петля шығарған жерден тағы да 2 столбик накидым тоқимыз. Алғашқы 3 воздушный мен 3 столбик накидым болады. Одан кейін 3 воздушный, 1, 2, 3. Қайтадан крючокқа накидлеміз де тура осы жерге, мына тоқып жатқан жерімізге қайтадан 3 столбик накидым тоқимыз. 1, 2, 3. Одан кейін 1 воздушный. Келесі міне нау. 1 воздушный тастап кетіп отырдық. Алдыңғы қатарда сол жерге 3 столбик накидым. 1, 2, 3. 1 воздушный. Қайтадан келесі міне нау. 3-ін тастаймыз да. Ортасына 3 столбик накидым. Бұрыш жасаймыз қайтадан. Одан кейін 3 воздушный, 1, 2, 3. Қайтадан әкетіліп, тура осы жерге қайтадан 3-еулік тоқимыз. 1, 2, 3. Мындай 4 бұрыштың бұрышын шығарамыз. Осындайдан 4-еу болады бізде. Қайтадан 1 воздушный, мына жерге 3-еуліктен 1-еу тоқимыз. 1 воздушный. Мына жерге бұрыш шығарамыз. 3 столбик накидым тоқимыз. Одан кейін 3 воздушный тоқимыз. Қайтадан тура осы жерге 3 столбик накидым тоқимыз. 1 воздушный араларына. Мына жерге 3-еуліктен 1-еу жасаймыз. 1 воздушный, қайтадан мына жерге бұрыш жасаймыз. 3 столбик накидым. 3 воздушный петля. Қайтадан тура сол жерге 3 столбик накидым. 1 воздушный, мына жерге 1-еулік. 1, 2, 3. 1 воздушный. На жердегі ең алғаш көтерген 3 воздушныйдың 3-сіне апарып соединительный жасаймыз. 1 воздушный. Осы жерден қатарымызды аяқтаймыз. Чипті қиып аламын. Не. Мотивіміз толық. Мотив аяқталды. Енді нау жіптерін жасыратын боламыз. Әр тоқыған сайын, біреуі тоқ болдыңыз, сразу жібін жасырып тастап отсаңыздар, өздеріңізге жеңіл болады. Крючоктың жіңішке жағымен жасыру өте оңай. Әр қайсын арасына өткізіп, осылайынан артылған жіпті қиып тастап, осылай әр петляны жасырамыз. Мына жақтағы петляның бәрін осылай жасырып тастайтын боламыз. Осындайдан толық мотивтан 10 штук тоқып аласыздар. Осылайынан менде 10-ші тоқылды.
Енді бізде мынандай жарты мотивтер бар. Осыдан 5 рет оқу керек. Ал енді тағы да өзіңізге ыңғайлы тәсілмен осылай бір петля жасап аласыздар. Мына қысқа жақ тартылып кеңею керек. Мына круктың ішіне 4 столбик без накида тоқимыз. Біреу, одан кейін екеу, үшеу, төртеу. Мынаны тартамыз, мына қысқа жақты міне жиырылды. Бір воздушный петля аламыз да жіпті қиып тастаймыз. Келесі бізде ақ жіпті оқимыз. Міне осы жерде мына жақтан аяқтадық қой. Қайтадан мына бас жағынан бастайтын боламыз. Мына жерден бірінші петляны тауып аламыз. Осы жерге жібімізді өткізіп, 3 воздушный петля көтереміз. 1, 2, 3. Тура осы жерге қайтадан 2 столбик с накидом. 1, 2. 1 воздушный араларына. Әр нандай столбик без накида тоқыдық қой 4-еуіне. Әр қайсына 3 столбик с накидомнан тоқып шығамыз. Бір петляға 3 столбик с накидом арасында бір воздушный мен. Үшіншісі, соңғы жерге 4-сін тоқимыз. Осы жерден бір воздушный алып, жіпті қиып тастаймын. Келесі. Үшінші қатар бізде фиолетовыйдан 3 воздушный алдық қой, соның үшіншісіне крючокты өткізіп, жібімізді тартып шығарамыз. Осы жерге тура алдыңғы қатардағыдай 3 воздушный көтеріп, крючокқа накидлейміз де тура осы жерге, воздушный петля шыққан жерге 3 столбик с накидом. Воздушныймен бірге 3 болу керек. Не? Бір воздушный арасында қайтадан не мына жерге 3 ақтан кейін ортадағы столбик без накидаға 3 столбик с накидом. Бір воздушный, енді тура ортасына келдік, ортасында бұрыш жасайтын боламыз. 3 столбик с накидом. Арасына 3 воздушный, 1, 2, 3. Қайтадан тура осы жерге крючокқа накетіліп, 3 столбик с накидом. 1, 2, 3. Бір воздушный. Мына жерге қайтадан 3 столбик с накидом. Бір воздушный. Ең соңғы үшіншісін мына жердегі міне мына жерге. Алдыңғы қатардағы 3 столбик бар ғой, соның үшіншісіне жоғарғы жағына 3 столбик с накидом бір петляға тоқимыз. Бір воздушный алып, жібімізді қиямыз. Міне бізде жарты мотив тоқылып шықты. Енді мына қалған жіптердің бәрін жасырамыз алдындағы қатарда, мынада көрсеткендегідей етіп. Одан кейін құрастырып біріктіретін боламыз. Ал енді мыналардың барлығын біріктіретін боламыз. Ең бірінші осылай қойып, қарап аласыздар. Бірінші бізде
Не, осылай қойып алдық. Енді менде қарасаңыздар, мен тіккен жерім былай шығыңқы, иә. Узор осындай болып тұр. Анандай керек емес бір тегіс болу керек десеңіздер, онда инемен тігіп шығыңыздар. Инемен тіксеңіздер, шыққанда міне мына жақ бет сияқты бір тегіс болып шығады. Маған осындай прям сыртқа шығып тұратын узорым ұнағандықтан осылай столбик безнакидамен барлығын біріктіріп шықтым. Енді қараңыздар, осылай қойып алғаннан кейін ең бірінші жарты нелерге, мотивтарға аналарды тігіп шығамын. Ең бірінші тоқып не тура осы күйінде алам. Қараңыздар, осы жерде жатты ғой, осылай қойып алдыңыздар ғой өзіңізге. Енді тура бірінші мотивті осылай аламын. Осылайынан алып аламын. Воздушныйдан бұрыштардан қосамыз сол бетпезінакидамен. Одан кейін әр петляға екі жақтан да ала отырып столбик безнакида тоқып шығамын. Мына жерлерде міне воздушная петля, оған да біреуінен тоқып кетеміз. Не, бірінші мотив тоқылды. Сол бетпезін әкедамен осылай міне. Енді келесіге тура осыған мынаны қосамыз, мына жағына міне. Осылайынан біріктіріп аламын. Тан осыны бұрыштан бастаймын. Столбик без накида. И мне на воздушный га рю. Не. Енді на екінші мотив, на толық екінші мотивті на жерге мне. Осылай столбик без накидамен ары қарай жалғастырып кете бересіздер.
Не осылайынан алғашқы бірінші қатарды мына жақтың не барлық жарты мотив пен үлкен мотивтарды қосып шығамыз осылайынан. Енді қайтадан жарты мотив, одан кейін үлкенді, одан жартыны, одан кейін үлкенді, одан кейін жартыны. Наларды, одан кейін осылайынан не бірінші осылайынан тізіп шығамыз. Мен тоқиым, сіздер егер нандай қатты былай сыртқа шығып тұратын керек емес десеңіздер, инемен тіксеңіздер де болады. Осылайынан мен көрсеткендегідей ары қарай жалғастырасыздар. Міне осылай жарты мотив пен толық мотивті осылай біріктіріп шықтым. Бұл бізде алдыңғы жағы. Енді осы жерден жіпті қиямыз. Бір воздушный жіпті қиып тастаймын. Енді осыларды үстіп біріктіріп шығам. Үшеуін. Осылай қойып алсаңыздар, өзіңізге ыңғайлы болады. Мына жақтан бастайсыздар міне. Жіпті арасына қосу жіберіп отырыңыздар. Онда жалбыраған жіптер аз болады. Мына жерде бітірдік. Одан қайтадан мына жаққа қарай міне. Осы мына жерде мына воздушныйдың жанында тағы бір рет тоқып кеттік қой. Қайтадан мына жаққа қарай өткенде қайтадан екі воздушныйды қосып тоқып кетеміз. Мына жерде қараңыздар, екі воздушный осы жерден бір рет өткіздім. Енді келесі мотив мына жерде. Келесі мотив қосуымыз керек. Тура осыны бұрышына келтіріп аламыз да. Мына жақтағы бұрыш и мына алдыңғы бұрыш. Бір тоқып аламыз. Сол бетпезінің әкеде. Қайтадан ары қарай әр петляға біреуден стол бетпезін әкедемен солай тоқып жалғастырамыз.
Не услай нан, на жақтап тоқимыз, одан кейін наны лай-лай. Осы жерге келгенде жіпті қиып тастаймыз, одан кейін на жақта екеуін осылай тоқимыз, одан кейін на жақта біреуін былай-былай. Осылай аяғына дейін өздеріңіз аяқтап шығыңыздар. Тура мен көрсеткендей етіп. Не барлығын осылай біріктіріп шықтық. Енді бауын, одан кейін және обвязка жасап шығамыз. Бауын тоқу үшін бірінші 40 воздушный петли аламын мен. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, осылайдан 40 воздушный алып алыңыздар. Не 40 воздушный жасап алдым, енді мына жағына қарай. Не. Мына жерден біріктіреміз сол бетпезін акидамен. Ары қарай мына жағын не? Жарты мотив жағын әр петляға біреуден столбик безнакида тоқып шығам. Әр петляға біреуден болғанда бұл жерде жаңағыдай не ғой? Столбик снакидам тоқылған ғой, сол жерлерге екеуден тоқимыз ғой. Қарайсыздар ғой, енді қатты алшақ, қатты жақын болып кетпеу керек. Сонан столбик безнакида крючокты өткізе отырып. Тоқып шығамыз бір қатар. Мына жақ шетіне дейін тоқимыз, одан кейін қайтадан 40 воздушный петля аламыз. Мына жақ шетіне келдім, осы жерден қайтадан 40 воздушный аламыз. 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, осылайдан 40. Не 40 воздушный алдым. Мына жақта мына жіптерді жасырмай қойсаңыздар да болады. Қазір арасына тоқып жібереміз осылайдан. Енді осы 40 воздушныйды бетіп қарасаңыздар косынка болып тұр. Оң жақ беті былайынан теріс жағынан осында петлялар бар. Сол петляларға соединительный жасап өтеміз. Міне осылайынан. Әр петляға осып соединительный жасап шнурок жасаймыз. Мына жерге дейін, одан кейін былай қарай обвязка тоқып кетеміз. Міне осылайынан жасап алғаннан кейін, енді мына үшбұрышына қарай, мына жәніне обвязка жасап шығамыз. Әр петляға біреуден столбик без накида. Міне. Араларындағы воздушный петляға тоже столбик без накида біреу тоқып кетеміз. Жерде екеу. Не мынау жаңағы жіптеріңіз бар ғой, қалдырып кеткен. Осыны ары қарай жасырып тоқып кетесіздер арасына. Осылайынан ұшына дейін, одан кейін қайтадан мына жақ бетіне дейін тұтасынан осылай обвязка жасап шығамыз да. Мынау шнурды да тоже мына жақтағыдай жаңағы теріс жақ бетіне соединительный жасап осындай шнурок жасаймыз. Мен мына жағына дейін бәріне обвязка жасап келдім. Енді мен мына жақтағы бағанағы ең бірінші 40 воздушный петля алған жерімізді мына оң жақ беті міне косынка алып тұрған, оны теріске айналдырсақ осындай петлялар бар, дөңкейіп өзі шығып тұрады. Сол жерлерге соединительный жасап шығамыз. Шына дейін жасадым. Бір воздушный. Шықтық. Тастайым. Осы жерден екеуін байлап, жақсылап бір екі рет. Кейін арасына жасырып тастаймыз. Арасына.
Енді лайығынан веер қатарын тоқып шығатын боламыз. Дай. Шет-шеті әдемі болып тұрады сол кезде. Солай веер тоқимыз. Мына шетінен бастаймын. Осы фиолетовый түстен. Мына жерден бастадым. Бір столбик без знаки, да, одан кейін крючокқа знаки келем, біреу екеу тастаймын да, үшіншісіне 5 столбик знакидан, бір петляға 5-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Одан кейін біреу екеу тастаймын, үшіншісіне столбик без знакидан. Қайтадан 1-2-еу тастаймын, үшіншісіне бір петляға 5 столбик знакидан. 3-еу, 4-еу, 5-еу. Біреу екеу тастаймын, үшіншісіне столбик без знакидан. Міне осылай веер тоқып шығамыз. Қайтадан біреу екеу тастаймын, үшіншісіне 5 столбик знакидан бір петляға. 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Біреу екеу тастаймын, үшіншісіне столбик без знакида. Осылайынан мына жағына дейін тоқып келеміз, міне мына жеріне дейін. Былай үш бұрыштың барлығын осылай веер ғып тоқимыз. Міне мына жерде қарасаңыздар, веерді аяқтадым. Енді мына алдыңғы жағында тағы да бір қатар столбик без знакидамен жүріп шығамыз. Мынаны мына жерден аяқтадық. Осылайынан міне қалдырамыз шнурын. Әр петляға біреуден столбик без знакида. Келесі шнурына дейін осылай тоқып шығамыз. Сонда алдыңғы жағы бір келгі әдемі болып түседі. Мына жеріне дейін осылай тоқимыз. Сонымен тоқымамыз аяқталады. Ең соңғы петля тоқимын. Бір воздушный жіпті қиып тастаймыз. Екеуін жасырып, одан кейін қиып тастаймыз. Ағарай тағы да. Міне бізде осындай картинка тоқылып шықты. Өте әдемі. Фиолетовый түсінен де әдемі болады екен. Сыртқы жағы. Менің видеоларымды аса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.